30-шы жылдардағы репрессиялар тек қана жеке адамдарды құртып жойғандығымен емес, сонымен бірге күллі тарихымызға, қоғамдық санаға жасаған реставрациясымен де жиіркенішті. Жасанды жаралар салдарынан елім деп еңіреген талай азаматтың өмірі қиылып, сіңірген еңбектері жоққа шығарылғаны мәлім. 31 мамыр саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күніне орай «Зұлмат жылдар жаңғырығы» атты кітап көрмеге бейне шолу жасай отырсақ. Көрмеде назарларыңызға ұсынылып отырған еңбектер қатары Николай Островский атындағы қалалық кітапхана қорынан алынып жасақталған. Жеке адам ұлт пен ұлыс өмірінде жерден қуылудан асқан қасірет болмаған. Назарларыңызға белгілі журналист, филология ғылымдарының кандидаты Сапабек Әсіптің «Қазақ қасіретті» атты кітабын ұсынып отырмыз. Автордың бұл еңбегі жылдардың тасасына тасталып тайғанап бара жатқан тарихты алдымызға келеді. Кітап бірнеше бөлімнен тұрады. «Аждаханың аузында» деп аталатын бірінші бөлімінде Ресей үкіметі «Жайық», «Үй», «Есіл», «Ертіс» өзендерінің бойындағы жерлерге қамалдар мен бекіністер салып, басқыншылық пен жерлерді тартып алу жұмыстарын жүргізе бастағаны сөз етіледі. Автор сөзімен айтқанда, Бейбарыс Сұлтанның Мысыр елін Моңғол шапқыншылығынан сақтау үшін олардың жолындағы мыңдаған шақырым аймақты өртетіп, аттарын шөпсіз қалдырғаны сияқты. Патша үкіметі Еділ мен Жайық арасындағы кең даланы жыл сайын күзде жаппай өртеу туралы указ шығарып, осындай айла амалға көшкен. Сонымен қатар, далалық ережесі атты заң бекітіп, сол ереженің 119-шы бабының аясында қазақтар мекендеген жердің бәрі мемлекет меншігі болып табылады. Қажет болған жағдайда мемлекет оларды бұл жерден қуып жіберуге құқықты деп көрсетіп, патша әкімшілігі казактар мен мұжықтарды қазақтардың шырайлы жерлеріне қоныстандырып, жерді жүгенсіздікпен билеп төстеп, Петербург пен Москвада тұратын князьдар мен графтарға жомарттықпен үлестірген. Заң жүйесі жер киесі атаулы 4-ші бөлімінде берілген деректер бойынша қазақ даласына ішкі Ресей губернелерінен жерсіз, жері аз крестьяндардың топ-тобымен қоныс аударғаны, сол қоныс аударушылардың лег-легімен келіп көбеюіне байланысты патша үкіметі оларға әкелік қамқорлық жасап, арнайы Щербинин бастаған экспедицияны шығарып, қазақтардың қыста қыстап, жазда жайлап жүретін жерлерінің артығын шығарып, кейін тіпті аталған экспедиция норманы бұзып, қазақтардың жайылымдық, шабындық, егіндік жер көлемін бірнеше есе кемітіп, миллиондаған гектар жерге крестьяндарды жақсылап орналастырған. Бұл еңбек қазақ оқырмандарының көкірек көзін ашуға, жер қадірін білуге, атамекен үшін күресті өмірлік мақсатымыз деп түсінуге көмектесері хақ. Қазақ қалай аштыққа ұшырады? Бұл жинаққа Қазақстан халқына орны толмас қасірет пен қайғы келген 30-шы жылдар ойраны туралы мемлекет және партия қайраткерлері Ғабит Мүсіреповтың, Ораз Исаевтың, сондай-ақ басқа да азаматтардың еліміз бен республика басшыларына әр жылда жазған хаттары жарияланған. Бұл кітапта берілген хаттардан сол бір зұлмат кезеңнің экономикалық жағдайы айқын бейнеленіп, аштық пен азапты өлімнің себеп салдары көрініс тапқан. Қызылдар қырғыны құрастырғандар Захариддин Қыстаубаев, Балжан Хабдина. Жазушы, драматург Захариддин Қыстаубаев пен баспа және полиграфия ісінің қайраткері Балжан Хабдинаның құрастыруымен жарыққа шыққан «Қызылдар қырғыны» атты назарларыңызға ұсынылған келесі кітапқа тоқталсақ. Қызыл империяның қолымен жасалған 1931-33 жылдардағы алапат аштық қазақ халқын тарихта бұрын соңды болмаған қырғынға ұшыратып, тең жартысына жуығын жалмады. Тарихымызда бұрын айтылмай келген аталмыш ақтаңдақ туралы деректі зерттеу мақалалардан тұратын бірде екілі кітап жарық көрген болатын.
Ал бұл кітапта сол аштықтың зардабын тартып, өздері де бір өліп, бір тірілген тірі куәгерлер көздерімен өріп, бастарынан өткерген зұлмат жылдар трагедиясын баяндайды. Ашаршылықты сол ауыл түгел ауып кетті. Ташкенге жақын көбі, Қырғызстанға кетті, Ташкенге кетті. Солар түрінде аман қалды. Ал қалған қалыптардың көбі қырылды. Соны менің көз алдында қалған шешем мені қолына көтеріп алып, станцияға, базарға апарады. Бірден қалайын деп. Сонда жол жөнекей іші кеуіп өліп жатқан адамдар мені көз алдында. Анда да өліп жатып, ешкім оны көмбейді. Пытырап өліп жатыр жолдың барлығында. Кітапта 1931-1933 жылдардағы аштық туралы тоталитарлық жүйе тұсында шындықты айтуға тыйым салынғаны, тағдыры тәлкекке түсіп, небір сұмдықты өз бастарынан кешіріп, тірі қалғандардың аянышты тағдырлары жазылған. Назарларыңызға ұсынылып отырған келесі кітап «Жазықсыз жапа шеккендер». Бұл еңбектің авторы, жазушы, публицист, ғалым, тарих ғылымдарының кандидаты Бейбіт Қойшыбаев. Автордың айтуынша, мақсатым өткеніміздің көмескі тұстарына жұртшылық назарын аударып, қиын-қыстау жылдарда халқына адал еңбек еткен, жеке басқа табыну кезінде жазықсыз құрбандыққа шалынған азаматтар жайында оқырман танымын сәл-пәл кеңейтуге септесу ғана дейді. Жазушы Бейбіт Қойшыбаевтың бұл кітабынан оқырман жазықсыз жапа шеккен абзал азаматтардың бірсыпыраларымен таныса алады. Халық комиссары Жүргенов, профессор Аспандияров, дипломат Төреқұлов, партия қайраткерлері Қожанов, Сәдуақасов және басқалардың тағдырлары оқырманды енжар қалдырмасы анық. Қазақ өзінің ұлттық салт-дәстүрін ұстанған, өзінің бағыт-бағдары бар бір мемлекет болса деп армандап, сол үшін еңбек еткен қоғам және мемлекет қайраткері Тұрар Рысқұловтың ел үшін, ұлт үшін істеген еңбегін әңгімелейтін Ордалы Қоңыратбаевтың Тұрар Рысқұлов атты кітабы. Рысқұловтың есімі көпшілік оқырман қауымға көркем шығарма арқылы жақсы таныс болғанымен, оның қоғамдық саяси, ірі мемлекет басшысы ретінде атқарған зор қайраткерлік еңбегі әлі беймәлім. 20 жасында ірі мемлекет басшысы деңгейіне көтерілген, халқымыздың біртуар перзенті жайлы бұл кітапқа 1917-1924 жылдардағы қоғамдық саяси мемлекеттік қызметті өсу, қанаттану, шыңдалу, ысылу, қалыптасу жолы арқау етілген. Жолтай Әлмашұлы Сұлтанбек Қожанов. Осы ретте бүгінгі ұрпақ назарын аударуға тұрарлық тұлға, ұлтымыздан киргиз деген атты жойып, қазақ деген атты алып берген мемлекет қайраткері, жалынды публицист Сұлтанбек Қожаұлының өмірі мен қоғамдық қызметі жайлы баяндайтын еңбекке тоқталсақ. Бұл кітапта 1937-38 жылдардағы репрессия құрбаны болған ірі мемлекет қайраткері Сұлтанбек Қожановтың өмірі мен қоғамдық қызметі жайлы кеңінен сөз етіледі. Кітап авторы жазушы, ғалым, елімізге белгілі қаламгер Жолтай Әлмашұлы осы тақырып төңірегінде 20 жылдан астам уақыт еңбектенген. Аталмыш еңбекте Сұлтанбек Қожанов туралы бұрын-соңды ғылыми тарихи айналымға түспеген көптеген құжаттар да қамтылған. Жинақта сондай-ақ Сұлтанбек Қожановтың өмірінің кейбір сәттерін аша түсетін көркем эссе, сипатты туындылар да бар. Смағұл Елубайдың «Ақбоз үй» трилогиясы ашаршылық, сталиндік қуғын-сүргін, тоқырау заманын қамтыған ең ірі көркем туындылардың бірі. Жазушы бұл еңбегінде ерекше суреткерлігі мен трилогиясының көркем құрылымы мен көзге түседі. Автор кеңес кезінде ашаршылыққа ұшыраған халықтың хал-ахуалын, асыра сілтеудің елге әкелген зардабын шебер суреттеп, ел басқарып отырғандардың жағымсыз қылықтарын, пасықтығы мен әділетсіздіктерін әшкерелей жазады. Ақбоз үй
нәубетті заманның шындығы арқау болған бірден-бір роман. Журналист Женіс Шыныбековтың тілімен айтсақ, Смағұл Елубай өзінің «Ақ-боз үй» роман трилогиясында өткен ғасырдың басы мен орта тұсына дейінгі қазақ ұлты көрген құқайды бажайлап, терең зерттеп, өткірде тұшымды тілмен баяндап берген. Жазушы 30-шы жылдардағы ақтаңдақтар, қарадақтар, миллиондаған жазықсыз жандардың аштан қырылып, қуғын-сүргінге ұшыраған кезеңінің Ұлы Отан соғысының зардаптары, одан бергі тұралау, тоқырау заманы тарихының кең ауқымды панорамасын жасай білген. Романды оқып отырғанда халықтың елім айлап зар жылағанын, күңіренген үнін естігендей боласыз. Аштан бұралып, қырылып жатқан бала-шаға, шал-кемпір, жазықсыз қиянат көрген ер азаматтың тартқан жан азабы тап кинодағыдай көз алдыңызға келіп, төбе қиқаңыз шымырлайды. Сонымен қатар, көрмеде баспасөз материалдарына да орын берілген. Қазақстан тарихы әдістемелік журналының 2020 жылғы 1-ші нөмірінде Қазақстан аумағындағы кеңестік еңбек пен түзеу лагерлері атты жарық көрген мақала және Мәдениет журналында 2019 жылдың 1-ші санында жарық көрген Тозақ жылдар атты мақаламен таныса аласыздар. Құрметті оқырман, зұлмат жылдар тарихы көңіліңізді алаңдатып, тарих көшіне тағы бір назар салғыңыз келсе, кітапхананың оқу залына келіп, кітап көрмемен жақынырақ танысаңыздар болады.